Қазақстан өзі адамның дене мүшесі сияқты. Мынау ми бұл Астана. Ми екі бөлікке бөлінген. Оң және сол. Астана да екіге бөлініп жатыр. Левый және правый. Мидың сол жағы жақсы жұмыс жасайды. Астанада левый жақ жақсы жұмыс жасап жатыр мысалы. Мына жүрек ол Алматы. Кейде қатты ойлайды ғой деймін. 6-7 балға дейін соғып кетеді, иә. Бірақ табиғатына қарасаң, сұлулық бетте емес деп жүректе деп айтуға болады. Ал адамның денесіндегі мынау қан тамырлар, олар шымкенттіктер. Олар бәр жерде бар. Әсіресе жүрек пен мида көп орналасып алған. Ал мынау екі аяқ, бұл Батыс Қазақстан. Атырау, Ақтау. Мұнайлы өлкеде осы екі аяғымыз аман болсын. Осы екі аяқ алдыға жүрсе, еліміз де алдыға жүреді. Халқымыз да дами бастайды. Мынау жүректің соғысы жақсарады, мидың ойлану, қан айналымдары жақсарады да. Ал екі аяқ тоқтап қалатын болса, мидың ойлануы бәсеңдейді. Жүректің соғысы